Сәлем, балақайлар! Бүгін біз Арманмен бірге Майнкрафт әлеміне саяхатқа шығамыз. Арман бұл әлемдегі бірінші күнін бастан кешірді. Көктегі квадрат күн жарқырап тұр, ал Арманның алдында тағы да көптеген қызықты тапсырмалар бар екенін біледі. Алдымен Арман айналаны қарап, ағаштарды іздей бастады. Ол қолымен ағаштарды ұрып, ағаш блоктарын жинады. Кейін Арман инвентарьға кіріп, верстак жасады. Осы верстактың көмегімен ол өзінің алғашқы құралдарын: ағаш балта, ағаш күрек және ағаш қылыш жасады. Арман ағаш балтамен ағаштарды кесіп, ағаш күрекпен жерді қазды. Ал ағаш қылыш болса, мобтармен күресуге көмектесті. Ол тағы да тастарды жинап, жаңа әрі мықты құралдар: тас балта, тас күрек және тас қылыш дайындады. Азық-түлік іздеп, Арман малдарды аулап, ет жинады. Осы етті пеште пісіріп, тамақ қорын толтырды. Кеш түскенде Арман өзіне қауіпсіз орын жасап, кішкентай үңгірде түнеді. Түнде мобтардың үнін естісе де, ол өзін қауіпсіз сезініп, бірінші күнін сәтті аяқтады. Енді Арманды Майнкрафт әлемінде тағы да көптеген қызықты оқиғалар күтіп тұр.